сәлеметсіздер ме құрметті студенттер бүгінгі біздің тақырыбымыз перикардит ауруын диагностикалау емдеу алдын алу шараларын ұйымдастыру сабақтың мақсаты перикардит ауруын диагностикалау емдеу жолдарын анықтау сабақтың нәтижесі жүрек қан тамыр жүйесінің ауруларын анықтауды емдеуді біледі перикардит дегеніміз жүрек қабығының қабынуы өту бойынша жіті және созылмалы пайда болуы негізгі және туындаған таралуы бойынша ошақты кіріккен эксудатын түріне байланысты үймалы, белшо белок талшықты қанды ірінді шіріген бұл аурудың негізгі себептері мал арасында негізгі перикардит салыстырмалы сирек кездеседі ал көбінесе суықтың әсерінен болған перикардит ұшырасады жиі кездесетіні түрлі індетті немесе жұқпалы емес аурулардың асқынуынан туындаған перикардит болады ірі қарада кейде ұсақ малда жұмырша қарының мен іш перденің жарақаттану салдарынан жарақатты перикардит пайда болады қабыну жарақаттан не басқа себептерден болуы мүмкін перикардиттің дамуы әсіресе жарақаттанған түрі екі кез, кезеңнен өтеді алғашқы перикардит құрғақ болып басталады сонан соң біртіндеп ылғалдыға аусады. құрғақ перикардитте алдымен жүрек қабығының қабаттары қабынады бірте бірте оның қабаттарына белок талшықтары фибрин үйіп жиналады да олардың бетіне кедір бұдырлайды жүрек қабының созылмалдығы әлсірейді ал ылғалды эксудативті перикардитте жүрек қабының ішінде көп мөлшерде сарысу жиналады ірі қара малда мөлшері 20-25 литрге дейін жетеді жиналған эксудат жүрекке жан жағынан қысым түсіріп оның диасталасын әлсіретіп қанның систалық көлемін азайтады жүрек қысылғанда көкірек ішперде көк кеттің қимылы бәсендейді. сол себептен көкпе мен бауырда венозды қан іркелінеді осы жағдай веналар мен капиллярда қанның қысымын көтеріп іркелістен денені ісіндіреді клиникалық белгілері құрғақ перикардитте денен, дененің қызуы көтерілуі мен тамыр соғу жеделдеуі қосарланады ауру малдың жалпы жағдайы күйзеліңкі жем шөпке тәбеті тартпайды ауру жылқылар жатпайды сил сирлар шұғыл қимылдардан қашқақтайды се алдындағы аяқтарын алшақтап ұстайды ауру асқынған сайын тамыр соғуы деп толуы азаяды жүрек түрткісі күшейеді жүректің тұсын сипалағанда немесе балғашықпен ұрғанда ауырсынады жүрек саздары перикардитді үйкелі шуылдарымен қосарланады ылғалды эксудативті перикардитте қан айналысының бұзылуы айқынырақ білініп аурудың жалпы күйі нашарлайды бұл жүректің соғуы жиілейді ірі қара малда жүректің соғуы бір минутта 120 жиырмағаға дейін жетеді қалыпты жағдайда олардың пульсі елуді де тамыр соғу бәсен, толу нашар кейде желісі жіп тәріздес болып ырғақсыз жиеленеді. жүрек түрткісі әлсірейді жайылып кетеді жүрек пен қан тамырларының қызметтерінің нашарлағанын көрсететін негізгі белгілер ентігу көгеру ісіну жүрек соғуының жиілігі мен ырғақтығының бұзылғандығы білінеді емі аурудың себептерін жоюымыз қажет бастапқы кезде ауру малдың жүрек тұсына суықты тартамыз су мен қомақты азықтар беруді азайтамыз Жыты Жарағат, қатсыз перикардитте антибиотиктарды сульфаниламид препараттарын тағайындаймыз жиналған эксудатты кетіру үшін несепті айдайтын дәрі дәрмектер йодты препараттар беріп артериядағы қысым азайғанда глюкоза қосып кофеин қолданамыз йод препарат ретінде ірі қара малдарға кальция дейтін аузынан күнне бір үш рет екі он граммнан ал ұсақ малдарға нол бүтін оннан екі граммға дейін береміз кофеин натрий бензанат немесе кофеин натрий салицилат терасында мынандай мөлшерде енгіземіз ірі қара малмен жылқыларға үш немесе 8 грамм ұсақ мал мен шошқаларға бір немесе 2 грамм иттер мен түлкілерге 0 10 -10 немесе 0 бүтін грамм енгіземіз Терасына кардиамин ірі қара малға 10-15 мл итке 0 бүтін мл бір енгізуге болады Глюкозаны ауыздан беруге де болады. Бірақ 30-40% ердіндісін қан тамыры арқылы еңгізген пайдалы. Мөлшері үрі қара мал мен жылқыға 30 сызықша 150 грамм. Ұсақ малдарға 10-30 грамм. Иттерге 2-8, түлкілермен ақ түлкілерге 2-де немесе 5 грамға дейін беруге болады бұл аурудың алдын алу шаралары малмен жұмыс істейтін адамдар арасында насихат жұмыстарын жүргізуіміз қажет сусымалы жемдерді магнитті қондырғылар арқылы өткізу сыммен байланған тен шөптерді арнайы құралдармен мал қораларында емес арнаулы жерде шешіп сымдарды шашпау малдарды байлайтын шынжырлар үзілген жағдайда оларды жалғау үшін сымдарды қолданбау темір терсектермен ластанған жерлерге малды шығармау және жаймау қала маңындағы және басқа да жарақатты перикардит жиі кездесіп тұратын шаруашылықта барлық сиырлардың жұмырша қарнына сопақшы магнитті енгізіп оларды милькиситянның магнитті зондтымен оқтын оқтың коробов немесе телятниковтың магнитті зонтармен қайтадан шығарып тазалауымыз қажет құрметті студенттер осы видео жазбада қортынсына келетін болсақ жүрек пен қан жүйесі мал организмі ең басты жүйенің бірі оның негізгі қызметі ағзалар мен ұлпаларды оттегімен сумен және түрлі көректі заттармен қамтамасыз ету зат алмасуынан пайда болған қажетсіз өнімдерді денеден шығару ал егер жүрек қантамыр жүйесі ауруға шалықса, малдың өнімділігі төмендейді құрметті студенттер кестемен жұмыс кестеде аурудың анықтамасы симптомдары емін жазуын сұраймын бақылау сұрақтар перикардит ауруының себептері перикардит ауруын дамуы перикардит ауруын симптомдары перикардит ауруын анықтау емдеу алдын алу шараларын құрастыру құрметті студенттер бү... құрметті студенттер үш бөліктен тұратын кестені толтыруыңызды сұраймын білемін білгім келеді үйрендім және кері байланыс үш екі бір стратегиясы бүгін сабақта алған үш маңызды ақпарат бүгін сабақта қиындық тудырған екі аспект бүгінгі сабақта ұнаған бір іс әрекет құрметті студенттер сабақтың басында сіздерге арнайы ссылкалар тұр ол жерде Ютубтан алынған видео жазбалар бар жүрек қан тамыр жүйесінің жарақаты перикардиттің алдын алу шаралары магнитті зонты енгізу жолы және магниттік қақпандарды енгізу әдістері бар осы ссылка арқылы көруіңізді сұраймын үйге тапсырма дәрісті оқып бақылау сұрақтарға бойынша тақырыптық слайд дайындау осымен сабағымыз аяқталды рахмет сау болыңыздар